спорт жаңалықтарына оралсақ футзалдан қазақстан құрамасы еуропа чемпионатын жарты жолдан аяқтады нидерландыда өтіп жатқан кәрі құрлық турнирінің ширек финалында отандастарымыз украинаға қарсы ойнап жеңіліп қалды қорытынды есеп бесте үш спортшыларымыз матч соңына дейін қарсылас қақпасына барлығы елу гол соқ жасаған оның он сегізі дәл бағытталды алайда көпшілігі қақпа бағанасына тиіп кері қайтып жатты қазақстан құрамасынан оразовтың орағытып салған голдары мен дугластың дөп соққылары ғана көңілге медеу болды менің жасым отыз бесте бұл турнирде жеңіске жетуді қатты армандап едім әттең кәсіби мансабым да аяқталып келеді шыны керек ұтылып қалғанымыз маған ауыр тиіп тұр ал турнирдің сұрмергендер тізімінде әзірге біржан оразов жеке дара көш бастаптыр. Екінсінде екіншісінде еншісінде жеті бар ал бас бапкер рикардо кака сәтсіз ойын үшін бар жауап кешілікті өз мойнына алатынын айтты жартылай финалда ойнауды армандаған едік дәл қазір бізге өткен матчты қорытындылап сабақ алу керек нәтиже үшін толық жауап кешілікті мен өз мойныма аламын